Шағын жарнамадан соң қайта оралдық. Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, опера әншісі Дина Дүтмағанбетова. Дина ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Көргенімізге қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Дина ханым, енді 12 наурызда Абай атындағы Қазақ ұлттық және балет театрында жеке шығармашылық кешіңіз өтеді. Бұл сіздің алғашқы шығармашылық кешіңіз бе? Бұл әрине мен үшін өте жауапты кеш деп ойлаймын. Неге десеңіз, осы биыл мерейтойлық өзімнің сол шығармашылық кешімді өткізуге бел байладым. Мен үшін өте жауапты. Бұл жерде енді келген көрермендер менің көп жылдық еңбегімнің бір жемісін, нәтижесін көруге келеді. Сондықтан мен үшін өте жауапты. Кішкені толқып тұрмын әрине, бірақ енді творчестволық әр адамда толқу болады, онсыз болмайды. Сондықтан соған жақсылап дайындалып осы екі күннен кейін сол кешімді өткізбекпін. Тамаша, бәрі сәтті өтсін. Жалпы енді сахнаға жүргеніңізге қанша жыл болды? Енді сахнаға осы 98 жылы Алматы мемлекеттік, ол кезде мемлекеттік деп аталатын, қазір ұлттық болды ғой. Сол кезде 98 жылы сол сырғалық артисі Роза Үмбетқызы Жаманованың класынан консерваторияны бітіріп осы театрға келдім. 98 жылдан бері осы театрда қызмет етіп келе жатырмын. Келесі жылы 25 жыл болады. Сахнада жүрген. 24 жыл сахнада болса да, әлі де қобалжу болады, ол орынды деп ойлаймын. Енді бұл кеште қандай музыкалық туындылар шырқалады? Енді менің кешім классикалық батыс, Европа, орыс, Қазақстан композиторларының шығармаларынан, батыстың ариялары орындалады, орыс ариялары, орыс композиторларының. Сонымен қатар Қазақстанның композиторларының ариялары және қазақтың халық әндері, романстар бұл кеште орындалады. Бұл кешке өзімнің достарымды шақырдым. Біздің театрдың жетекші әншілері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дина Хамзина. Сонымен қатар бірге сахнада жұмыс істеп жүрген менің әріптестерім Александр Сметанин, Халит Нұралиев деген сияқты достарым менің концертіме келіп, мені қолдап, маған қолдау көрсетіп жатыр. Ол кісілерді өнер көрсете ме? Ол кісілерді менімен дуэт айтамыз, терцет айтамыз опералардан. Енді бір ерекшелігі бола ма ол кештің? Енді ерекшелігі болғанда біз бұл кешке мен өзімнің осы концертіме біздің жас режиссер Диана Кимбаеваны шақырып, сол жас режиссермен ақылдасып, бір кешті кішкені басқаша қылайық деген өзіміздің ойымыз болды. Бұл кеште фото көрме болады, менің архивтік фото суреттерімнен. Сосын жаңағы ән айтып жатқанда, енді оны ертерек қыпиясын ашқым келмейді, көрермендер өздері келген кезде көре жатар деп ойлаймын. Сондықтан барша менің өнерімді құрметтейтін көрермендерді, өнер сүйер қауымдарды осы 12 наурыз күні өтетін кешіме шақырамын. Енді айтушы, Дина ханым, негізі көп адам опера саласын таңдай бермейді, себебі өте ауыр сала, еңбек керек, күні-түні сол жерде жүру керек деген сияқты. Сіз бұл мамандықты бала кезіңізден армандадыңыз ба? Қалай келдіңіз жалпы осы опера? Бала кезімнен армандағанда енді мен кішкентай кезімнен ән айтуды армандадым. Бірақ енді Бибігүл апамыздың, Ахметовна Төлегенова, Роза Қуанышқызы Рымбаевалардың әндерімен өстік қой кішкентай кезімізде. Кішкентай кезімде мен негізі эстрадалық әнші боламын деп армандағам. Одан кейін осы Алматыға келгеннен кейін бәрі өзгеріп кетті. Бір үлкен конкурс болды да, сол конкурста тыңдалым болды. Мен сол кезде Роза апайымыздың Алия әнін орындадым эстрадалық түрде. Сосын қазақтың халық әнін Қара торғайды орындадым. Сол кезде маған сол комиссия мүшелері айтты, сіздің мынадай дауысыңызбен эстрадада қайтесіз, операға барыңыз деп. Содан кейін бәрі менде мүлдем өзгеріп кетті. Енді ол кезде жастық шақ, бір толқып тұрған кез,
өзім сосын ұнатып қалдым опера театрына барып, опера театрының ішінде жүрген кезде әрбір әншілердің дауыстарын, ырғақтарын келтіріп, дайындалып жатқандарын естігенде менде бір сондай үлкен сезім пайда болып, осы опера әншісі болсам қалай болар екен деген ой келді де, содан кейін сол театрдың ішіндегі студияға түсіп, вокально-хоровая студия дейді ол кезде. Соған түсіп, содан кейін ары қарай консерваторияға түсіп жалғастырып кеттім өмір жолымда. Керемет. Енді Дина ханым, сізден қонақ кеде сұрасақ, осы қара торғайды дәл қазір акапеліне айтып берсеңіз. Әрине, енді таңертең айту қиынға түсіп дей тұрғанмен. Біздің көрермендер сіздің дауысыңызды тыңдағысы келіп отыр. Немесе өзіңіз қалаған кез келген туындыны? Өзім қалаған кез келген туынды да. Мен онда бір куплетін бақыт вальсын айтып берейін. Тамаша, керемет. Ау, беттік. Құлағымыз сізге. Кеткенде сенен алыс, ақыл жерге шалғай, жүрермін қалай сені есем алымай, ақмарал сұлу еркемай. Өмірден таңдап тапқан ақыл бақытымсың, бейнен тұр көз алдымда атқан таңдай, ақмарал сұлу еркемай, ақ жүзің айда еркем, арманым сені көрсем, алыстан аңызып келемін, ақмарал еркем. Тамаша. Дина ханым, қандай керемет дауысыңыз. Сізден сұрайын деп едім, осы опера әншілері жалпы дауысты қалай күтеді? Енді эстрада әншілерін білеміз, олар фонограммамен айта салады, оларға ондай бір қатты дауысты күтудің онша бір қажеті жоқта сияқты еді. Ал енді сіздердің дауыстарыңыз сахнада жүргенде тірі дауыспен айтасыздар, жанды дауыспен айтасыздар. Кәдімгідей бір баппен қарау керек сияқты. Баппен қарағанда енді ең бастысы, мен ойлаймын, опера әншісі үшін өзін өзі күтіп, суықтан өзін өзі қорғап жүрсе, сол ең басты режимді ойлаймын. Неге десеңіз, тамақ ауырып қалса, біздің тамағымыз барлық жұмысымыз тоқтап қалды деген сияқты. Біз тамағымыз ауырып қалса, біз өлең айта алмай қаламыз. Сондықтан репетицияларды да, жаңағы дайындықтарды да, енді кішкен даусымыз ауырып тұрса, өзімізді кішкені сақтап, әбден жазылып кеткенше кішкен күте тұрып, сондай. Бұл енді алып баратқандай сондай режим жоқ деп ойламаймын. Режим бар енді сол суықтан қорғану, көп қатты салқын ішіп. Көп әншілер таңертең ән айтуға болмайды деп жатады. Жоқ, мен өзім айта беремін. Неге десеңіз, студент кезімізде, ол кездерде неше түрлі бір Алматыда цирктар болды. Сол кездерде біз енді қосымша жұмыс деп студенттік кезде ақша керек қой. Сол кезде цирктарда сағат 7-ден бастап айтатын біз, кейде 6-дан бастап. Мен орыс циркімінде жұмыс жасаған бір кездері студент болып жүрген кезде. Сол кезде пасқаның кезінде тағы да бір праздниктар болған кезде бізді ерте шақыратын. Сол кезде біз таңертеңгі служба дейді оларда, сол орыстың нелерінде. Демек, әншілердің ондай сылтауына сене бермеу керек, е? Сене бермеу керек. Иә, біздің студиямызға келетін көп әншілер сөйтеді. Таңертең адаус ашылмай тұрады, ән айтпай ақ қойсам болама деген сияқты. Әр адамның өзінің ішкі настройына байланысты, өзінің қалай нетеді. Негіз ол туралы ойламау керек. Өзі негізі Алла берген... Психосоматика дейсіз қой. Да, Алла берген дауыс ешқайта кетпейді. Таңертең айта беру болады, түнде де айта беру болады. Бірақ енді кейде бізде үлкен бір ауыр опералар болған кезде таңертеңгілік сағат 10-нан бастап оркестрмен репетиция болады. Сол кезде кішкене қиындау болады, бірақ басында кішкене нетіп тұрасында, сонар жағында уже ашылып, жақсы болып кетеді. Түсінікті. Енді біздің қымбатты көрермендерге естеріңізге сала кетейік. Қымбатты көрермен, Дина ханымның 12 наурызда шығармашылық кеші өтеді. Осы кешке Абай опера театрында, балет опера театрында кеші өтеді. Соған біз екі билет ойнатамыз. Билет тұтып алу үшін сіздерге сұраққа жауап беру керек. Сұрақ жеңіл. Қайталай өтсе. Қыз Жібек операсының композиторы мен либреттасының авторы кім, және опера қай жылы сахналанды?
Және студиямыздың номері 275-0102. Осы телефонды жақсы білесіздер, хабарласыңыздар, біз сіздердің жауаптарыңыз күтеміз. Билетті алыңыздар тезірек. Енді Дина ханым, айтыңызшы, қазіргі таңда Абай атындағы опера және балет театрының сахнасында Қыз Жібек сахналана ма? Қыз Жібек операсы енді осы біздің театрымыздың бір жансара Абай операсынан кейінгі визитный карточка сияқты операсы. Оны көрермен жақсы көреді. Бұл опера бұрынғы ескі қойылымнан кейін бұл операны жаңаланып, жаңаша қойылды. Бұл опера былтыр, осыдан бір жыл бұрын. Жаңа әншілер Қыз Жібек партиясына таңдалынды балынды. Сондықтан бұл ерекше әдемі опера деп ойлаймын. Қазақтың сүйіп тыңдайтын көрермен үнемі осы опера болған кезде үнемі зал толық болады бізде. Енді Дина ханым, айтыңызшы, театр сахнасында сан түрлі образдарды сомдадыңыз. Сол сомдаған образдардың арасында сізді ерекше қанаттандыратын, осындай бір шабыт сыйлайтын образ қандай? Маған енді өзіме жаныма жақын опералардың ішіндегі ең сүйіктісі ол Турандот ханшайымның операсы. Турандот операсы. Менде әрбір опера өзің айтып, сол операға дайындалып, әрбір шығарған опера ол бір шыңнан шыққан бір өзіңнің бір партияларың өзіңнің мүмкін балаң сияқты болып та кететін болар. Сондықтан бір ең сүйіп орындайтын опера ол Турандот операсы. Түсінікті. Енді театрда бір қызық оқиғалар бола ма осы қойылымға дайындалып жатқан кезде, қойылым үстінде бір қызықты оқиғалар бола? Қызықты оқиғалар енді болады. Осыдан қанша жыл бұрын бізде тұңғыш рет Абылай хан операсы қойылды. Ол кезде енді марқұм болып кетті композиторы Еркеғали Рахмадиевич, Рахмадиев атамыз. Сол кезде сол Абылай ханның операсын қойылып жатқан кезде қызық оқиғалар көп болды бізде. Соның бірін айта кетсем, мен сол кезде Алтын үкі Топштың партиясын сомдадым сол операда. Ал Абылай ханның партиясын Талғат Көзенбаев орындады. Сол кезде ол тордың ішінде тұратын бір жері бар Талғат Көзенбаевтың. Сол кезде мен мүлдем образға кіріп кеткен, ол мен қорқып, ана бір несі бар, оны мен өзіме қарай тартып, жақындатып, қалмақтың қызымын ғой. Абылай ханды өзіме қарай тартып, енді орысша айтқанда соблазняю. Сол кезде оның көзі бетіп бақырайып кеткен, сосын маған неде антракт болған кезде, перерыв болған кезде репетиция болып жатыр. Дина, не болды саған бүгінде қатты образға кіріп кетті, мен қорқып кеттім. Тырнақтарымыз мынандай үлкен-үлкен, сонда қалмақтың қызын орындаған кезде анау торды бүйтіп ұстап алып, настолько образға кіріп кеткенмін ғой, Талғат маған Көзенбаев айтып қояды. Саған не болды бүгін? Прямо қатты образға кіріп кетіп ойнап жатсың деп. Мен айтамын, енді не істеймін, солай болып қалды бүгін. Сахнада басқаша бір шабыт аласыз ғой. Иә, шабыт. Сол партияда өте маған ұнаған сол кезде. Ол енді как отрицательный считается, жағымсыз кейіпкердің рөлін ойнадым. Әрине мен көп партияларды, жағымды партияларды орындаймын ғой енді. Үлкен главный партиялар дейді. Енді былтыр осы Қыз Жібек операсын қойылымы болған кезде маған осы Батсайдың рөлін сомдасаңыз қайтеді деген бір ұсыныс түсті. Сосын жарайды, оны да көрейік деп сол Батсайдың рөліне де мен келісімімді беріп соны сомдағанмын. Иә, өте әдемі рөлдердің бірі. Дина ханым, енді дәл қазір осы сәтті қолданып, біздің көрермендерге бір жақсы тілегіңіз болса, оның үстіне келе жатқан кешіңізге бір шақырту болса. Әрине, құрметті көрермендер, баршаңызға қайырлы таң дегім келеді. Әрбір отбасында береке болсын, молшылық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, соғыс болмасын. Осы барлық әлемде соғыс болмасын, бейбітшілік болсын, әрбір үйде тек сыңғырлаған сәбидің дауысы естілсін, әрбір отбасында тек қуаныш пен жақсылықтар көбейе берсін. Баршаңызды осы өзімнің 12 наурызда өтетін
шығармашылық, мерейтойлық кешіме шақырамын. Баршаңызға қайырлы таң дейім келеді. Көп рахмет. Дина ханым, бүгін біздің студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге көп-көп алғыс айтамыз. Алдағы болатын кешіңізге сәттілік тілейміз. Аншылақ болсын, қызықты болып өтсін. Сізге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Қуанышты жаңалықтарымызбен біздің студиямызды міндетті түрде күтеміз сізді. Рахмет. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын осы жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.